Это ежегодное мероприятие, хотелось бы сказать. И оно организовано в рамках Дня семьи, который проходит в Казахстане 15 мая. Сегодня собрались 32 молодых семьи, которые будут бороться за первое, второе, третье место. Я считаю, что это хорошее спортивное мероприятие, которое способствует укреплению молодых семей, взаимопониманию между ними, а также показывает командную игру. Жас отбасылар арасындағы жарысты былтырғы жылдан бастап білеміз. Былтырғы жылда қатысқан болатынбыз дәл осы отбасы жарысынан. Енді бізде негізі бұл отбасы жарысында енді дайындалғанда енді қатты дайындалмаймыз. Өзіміздің күнделікті нелеріміз бар енді. Ұстанымдарымыз, сол ұстанымдарды ұстау арқылы осы жеңіске жетіп отырмыз. Екеуміз бір-бірімізді қолдап келдік осы жерге. Бір-бірімізді қолдағаннан кейін осындай дәрежеге жеттік. Былтыр дәл осы жарыста біз екінші орынды иеленген болатынбыз, ал биыл бірінші орынды иелендік. Жалпы өзіміздің үйдегі басты қойған қағидаларымыз бар. Денсаулықты күту, 10 қадам жасау, балалармен бірге есік алдында серуендеу, доппен ойындар ойнау сияқты осының результаты осы деп ойлаймын. Сол ниетіміз түзу болды, мақсатымыз айқын болды. Сондықтан жеңіс тұғырынан көрінді деп ойлаймын. Бұл деген жастар отбасына үлкен мүмкіндік деп білемін. Алда да осындай ойындар, жарыстар, семинарлар жалғаса берсе екен деген ниеттеміз.